Тараздық тұрғынның өтініші тыңдалды. Облыс әкімі Астана қаласындағы орталық коммуникациялар алаңындағы баспасөз мәслихатынан соң арнайы өтінішпен келген азаматпен кездескен еді. Ербол Қарашөкеев Тараздық тұрғынның өтінішін заң аясында құзырлы органдармен қаралатынын айтқан болатын. Бүгін Жамбыл облыстық әділет департаменті оқиғаға байланысты ақпарат берді. Толығырақ сюжеттен көріңіз. Оқиғаның мән-жайына тоқталайық. 2022 жылы 13 шілдеде Жанайдар Қарбаев есімді азамат жол-көлік оқиғасын жасайды. Автомобиль қақтығысы нәтижесінде екінші көліктің жолаушысы ауыр жарақат алады. Медициналық сараптаманың қорытындысымен зардап шеккен азаматшаға екінші топтағы мүгедектік беріледі. Облыстық әділет департаментінің мәліметінше Жанайдар Қарбаев кінәлі деп танылып, 1 жыл бас бостандығынан 3 жылға жүргізуші куәлігінен айырылады. Осылайша азаматтың отбасы банкіндегі шотынан сот процесі шығындары мен жәбірленушіге жалпы көлемі 5 миллион 900 мың теңге өтемақы өндіріледі. Қаражатынан қағылған ер адам құзырлы органдарға емес облыс әкіміне жүгініп жеке қабылдауында болады және Астанадағы баспасөз мәслихатынан соң арнайы кездеседі. Өз кезегінде Ербол Қарашөкеев азаматты қабылдап жеке тілдесіп мәселе тек заң аясында шешілетінін айтты. Мен ертең өңірге оралып сот өкілдерімен де прокуратура өкілдерімен шақырып ақылдасатын боламын жеремін. Негізі сіздің проблемаңызбен толықтай білемін, есімде сонда жеке қабылдауыңызда болдым. Елордадағы баспасөз мәслихатынан облысқа қайта оралған атқамінер құзырлы органдарды мәселені заң аясында қайта қарауға шақырды. Ал әділет департаменті өз кезегінде мынадай мәлімдеме жасады. Жамбыл облысы сотының қылмыстық істер жөніндегі апелляциялық алқасының қаулысы бірінші сатыдағы соттың үкімі өзгеріссіз қалдырылды. Бүгін күні сот үкімі заңды күшіне енді. Азамат Қарабаевқа оның отбасы банктің шотында ақшалай қаражат атқарушылық іс жүргізу бойынша өндіріп алатын қаражат тізіміне кіретін түсіндірілді. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының әкімшілік ресімдік процестік кодексінің тәртібімен сот шешімдерімен сот орындаушының іс-әрекеті шағымдануға тәртібі түсіндірілді. Жомарт Есқара, Ғалымжан Есенбаев, Айқын ақпарат.